Нені? Басы болғаннан кейін кіріп тұрмын ғой, YouTube арнасына кіріп, мынау TikTok-тағы болған қазақтар, олар мынандай қазақ топтар пайда болыпты өздерінше. Аккаунттары жаңағы Бекалаш, Асыл, ой, тух, Қазақ, Патриот, сондай бір қасқыр, сондай аккаунттар ашылған. Қазақ елі, Қазақ даласы деген аккаунттар ашылған. Ту, қасқырдың сондай суреттер қойып қойған. Бірақ оқытайды, әйел адамдарды жәлептен алып жәлепке салады. Жеке мен тұрмыстағы әйелмін, бірақ бір-екі стримда менің намаз оқимын деп тұрып, мына жерде ер адамдардың намысын таптабата толып жатыр. Олар екі жүзділер. Былай қарап тұрсаң, фейтін қазақтар қазақ емес, олар бәрібір жүрегі орыс деп соғады. Оларға бесполезно, олар мәңгүрттер деп айтып отырады да, кейін тілінде жүргізетін біздің патриоттар бар, білесіздер. Қазіргі таңда қазақ тілін үйреніп жүреді, қазақ десе жанын беретін орыс тілді қазақтарға кіретті, о, сен молодесің, сен жарайсың деп айтып атып, басқа стримға кірген кезде олардың жүрегі орыс деп соғады, олардың тәрбиесі жоқ, біз таза қазақ сөйлейміз, біз таза тәрбие алғанбыз деп, сонда бөлінгіш топтар пайда болған. Мен ғана емес, бүкіл адам, бүкіл TikTok-тағы әйел адамдар шулап жатыр. Бұл жерде феминизм деп еш ойламаңыздар, достар. Қазақстанда феминизм шақырмаймыз, Құдай сақтасын. Біздің дәстүріміз сол күйі қалады. Біз бұл жерде ер адамдардың намысын қорғап отырмыз. Себебі айтып отырмын ғой, ер адамдардың никнеймдері Қазақ, Бекалаш, Қасқыр деген сондай аттармен келіп, ауыздарына келген оттап, боқтап, ұятсыз нәрселер айтқан кезде ер адамдар үндемейді, намыстарына тимейді, ешкім ешкімді қорғамайды. Жай қарапайым қыз кіреді, бұл жерде не болып жатыр десе, боқтап-боқтап қуып шығады. Ондайдың талай куәсімін, Асыл мырза, сіз көресіз талай ма видеоларды, сіздің жекеңізге жүктейтін болады. Өйткені біздің үмітіміз тек қана сізде, өйткені сіз танымал адамсыз, және сіз өте байсалды, нағыз бетке тұтар қазақсыз. Бар ниетіміз сізде, осыларға айтып түсіндіріңіз, бұндай ақымақ аудиторияны жинап алады да 200-500 адамға дейін қарайды. Осыларды көрсем ұялам, мынау орыстар кіріп алып бізге күліп отыр комментарияларды қарасам. Бұл менің осы TikTok-тағы жүрген адамдарға шағымы, менің ғана емес, талай ма адамдар сөйтіп айтады. Егер менің сөзіме қосылатын болса, плюсті жазыңыздар. Бұл жерде Асыл мырза, ешкімнің жазуға дәті бармайды, өйткені бәрі сізден қорқады, сыйлайды. Егер мен осылардың эфиріне кірсем, мен бұлардың эфирінен енді сұмдық естімеген нәрсені естіп шығамын. Сендер ойландаршы, әйел адамға жәлеп деп, немесе түнде көшеде жұмыс істейсің ба деген айыптау ауыр күнә деп ойлаймын. Бәріміздің идеямыз бір. Біз әйеліміз, біз бәріміз патриотпыз, бір идея үшін күресіп жатырмыз, бірақ менің кінәлі болғаным менің әйелім, әйел болғаным, менің кінәлі болғаным мен шындықты бетке айтқаным.